Қайырлы күн сіздермен Нұрбол ағай. Бүгін информатика ОБТ пролнетесін талдайтын боламыз. Бізде 11-ші сұрақ сабақ кестесінен 6-шы сабақтың аяқталуын анықтайтын ұяшық формуласын көрсетіңіз дегені. Бізде төменде Excel-дегі кесте берілгені. Бірінші 6-шы сабақтың аяқталуын тауып алайық. Бізде 6-шы сабақ мынау тұр, 6 тұр. Және сабақтың басталуы мынау тұр, және аяқталуы 13:20-да аяқталады екен. Яғни осы жерге қандай формула жазсақ бізде дұрыс шығу қажет, иә? Енді бізде қараймыз, бұл формула қаяқтан шықты? Яғни ол сабақ басталуына қосты, мына жақтағы сабақтың ұзақтығын қосты, иә? Яғни сабақтың басталуы бізде қандай? B12 деген ұяшыққа сәйкес келеді, B12. Ал бізге сабақтың ұзақтығы ол мынау D 4 деген ұяшыққа сәйкес келеді, оған қосамыз D4-ті. Иә, осылай жазсақ та болады, бірақ бұл қате болады. Не себепті? Себебі Excel-де таблицаны қолданған кезде біз формулаларды әр ұяшыққа жазбаймыз, оны басқа ұяшыққа көшіреміз. Дәл сол көшіру орындалған кезде бізде бұл жерде қате шығады екен. Яғни, егер де мысалы осы формуланы мына жерге жазатын болсақ, яғни бірінші қатарға, иә, мысалы B7 қосу B7 қосу жаңағы D4 деп жазатын болсақ, онда төменгі қатарға дәл осы формуланы көшіретін болсақ, B8 қосу D5 болып өзгеріп кетеді. Осындай жағдай болмас үшін біз абсолютті сілтемелерді қолданамыз. Яғни абсолютті сілтемені қалай жазамыз? Біз мынандай доллар деген белгімен жазамыз, иә? Доллар D, доллар 4 деген. Яғни бұл қай жерге формуланы көшірсеңіз де өзгермейді. Ал егер мынау бізде салыстырмалы сілтеме деп аталады, яғни формуланы басқа жаққа көшірсек, оның мәні өзгеріп кетеді, иә? Осыны енді практикалық жүзінде көрейік. Мына жерде егер де мысалы мына жерге біз B7 қосу D4, яғни ұзақтығын қосатын болсақ, жай ғана былай қосатын болсақ, иә? Осылай қостық, бірінші қатар дұрыс болуы мүмкін, алайда төменге былай формуланы көшіретін болсақ, не істеді? Бізде қате деген жауап шықты, иә? Егер де осыны дұрыс жасау үшін біз не істеуіміз керек екен, сонда абсолюттік сілтемені қолдануымыз керек екен. Осылай жаздық, енді осыны мына жерге көшіреміз, сонда бізде жауабымыз дұрыс болады екен. Сонда мына жақта қарасақ, бізде қайсысына сәйкес келеді? Дұрыс жауабы мынау С нұсқасындағы жауапқа сәйкес келеді екен.